Қалай атады өзі? Бет аулақ, атылып кетер. Ал шалым, қалай сенің халің? Қайда әлгі қошқар мен текең? Әлде сен оларға керек болмай қалдың ба? Қожайын, олар келеді, күтейік. Бұл шал бұзауды әдейі ұрлап кеткенімізді біле ме өзі? Бізге керегі бұзау емес, ана екеуі ғой. Қоянды қамыс, қасқырды намыс өлтіреді емес пе? Есіме түссе, еңіреп тұрып, ұлығым келеді. Көтер басыңды, көк жалым. Кек қайтарар күн туды. Шалың анау, мылтығы мынау. Енді оларды ешкім де қорғай алмайды. Бір-екі менмін деген бөрілерді шақырдым деп едің, келе ме? Қасқырбай мен дәу бөріні қонаққа шақырдым. Бұзаудың етін отқа қақтап беремін деп едім, қуана келісті. Бәрекелде, әйтпесе ана қошқардан тағы да таяқ жеп қалмайық. Қасқыр деген атымыз бар емес пе? Ана екеу келсе, қошқар мен текенің мүйіздерін сындырамыз. Бармысыңдар, бауырлар? Төрлет, туысқан. Мынау не өзі? Ой, байқа, атылып кетер. Мынау атаның мылтығы ғой. Кеттік ендеше сонда. Өй, абайламайсың ба? Сәл болмағанда қасқыр қасқыр атып алыпты деген атқа қалып, масқара болатын едік қой. Қайдан білейін, атылып кетті ғой байқаусызда. Жарайды, бұзауларың қайда? Әне, анау бұтаның түбінде байлаулы. Мен барып әкеле қояйын. Ей, бұзауды қоя берші. Қазір осы жерге қошқар мен теке келеді. Қоймасаң соларды жейміз. Ол қай қошқар? Әлгі сендерді сабап кеткен қошқар ма? Ет жейміз деп келіп, таяқ жеп кетпейік. Біз туралы біреу бірдеңе деді ме? Әлде менің құлағым шалыс естіп тұр ма? Қошқар? Келіңдер, отырыңдар, сөйлесейік дегендей. Біздің уақытымыз аз. Қане, шал мен бұзауды босатыңдар. Әйтпесе... Мынау не деп тұр өзі? Сендер бізге, бөрілерге келіп әңгіме айтпақсыңдар ма? Кім қасқыр, кім қой мұнда? Иә, қораға өздері келіп кірді. Неге енді шығармаймыз? Хе. Әңгіме түгілі, терме айтамыз. Терме? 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 Қане қошқар, көрсет өнеріңді.